Ассаламу алейкум, алқалы жұрт, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Дубовка ауылының тұрғындары 10 жылдан бері әкімдіктен Абай ауданына қосылуын талап етуде. Майқұдық ықшам ауданында 5 қабатты тұрғын үйдің жертөлесі отқа оранды. Балқаш көлінде әлемдік желкенді қайық чемпионаты басталды. Дубовка ауылының тұрғындары 10 жылдан бері әкімдіктен Абай ауданына қосылуын талап етуде. Алыстағы 100 шақырымды жағалаудан шаршаған олар таяқтастам жерге торбалануды қалай. 5000-ға жуық тұрғынды қамтыған кенттің жұртшылығы бұл жолы екі ауданның әкімімен кездесті. Он жылдан бері дабыл қаққан Дубовка кентінің тұрғындары оларды Абай ауданының қарамағына өткізуді талап етуде. Шенеуніктердің құрғақ уәделеріне мезі болған жұрт Күлтөбенің басына тағы жиналды. Заға басқан ауыл тұрғындары 100 шақырым жердегі халыққа қызмет көрсету орталығына сабылудан қажыдық дейді. Нужно понять, что целые области ликвидируются, передаются. Как Штавская область поглощена Акмолинской областью. Семиплатинская область поглощена Восточно-Казахстанской областью. Районы целые поглощаются друг другом. Молодежный район где нету, Термовский район где нету. Фирыш никто пострадал, никто не страдал. Вы когда-нибудь хоть на одном сходе видели столько людей? Нет. А, вот это, по-моему, вам ответ. Где Алсбоганаги, Копнер Сенер, Алсахал Коята, Акумис, Отель, Сондай, Нашарлава там. Бес мыңға жуық халқы бар Дубовка кенті тұрғындарының дені қарттар. Небары 50 мың теңгені құрайтын зейнетке қарап отырғандар Бұқар жырау ауданына жету үшін тек жолының өзіне 1600 теңге жұмсайтынына қынжылады. Қағазбайшылық уақытында құжаттардың рәсімделуі бір күн ішінде бітпесе бір жұма бойы екі ортаға қатынауға мәжбүріміз дейді. За один день он вопросы сказать не решает. Он должен поехать туда два раза, это 15 тысяч. Ашуға болыққан бір топ тұрғындар мен кездесуге екі бірдей аудан әкімдері арнайы елді. Шенділерге деген сенімдерін жоғалтқан Дубовка кентінің халқын атқа мінерлер олардың ғамын жасауға әзірміз деп сабырға шақырды. Передать Дубовку в Абайский район. Вам этого хватает? Вам этого хватает? Хватает. Абайский район готов принять вас. Он приехал Дубовку передавать. Я приехал ее принимать. Осылайша екі сағатқа созылған жиында аудан басшылығы мұндағы әр үй тұрғындарының пікірін тыңдап, сол бойынша қорытындының шығарылатын мәлімдеді. Шенеунік тіпті арнайы комиссияның құрылатын жеткізді. Ал мұнда келген халыққа қызмет көрсету орталығы мен АХ бөлімдерінің мамандары ауысу науқаны еш шығынсыз басталатынына уәде етуде. Гүлназия Мейірханқызы, Айдын Жахан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Майқұдық ықшам ауданында 5 қабатты тұрғын үйдің жертөлесі отқа оранды. Қызыл жалын шыққан аумақта бұл оқиға алғашқы емес екен. Ол кезде тұрғындар тілсіз жауды өз күштерімен жойған көрінеді. Ал 10 метрге дейін шарпыған жалында төтенше жағдайлар қызметі 20 минутта ауыздықтаған. Бүгін таңғы сағат 10-дар шамасында болған өрттің түтінінен естеніп қалмасын деген құтқарушылар бірден зейнет жастағы адамдарды сыртқа шығара бастаған. Дым, я соседка разговариваю. Я думаю, может быть, старая кляча. Возраст уже большой. Думаю, неужели я забыла? Нет. А потом, когда открыла, как мне это попать-то, я скорее. А потом этот зашел, сломал меня. Не знаю, сломал или вытащил сетка, сетка дорогая. Я говорю, кто будет меня ремонтировать? Молчит. Бабушка живая, живая. Да не ходи больше, не топчи, только вчера генеральную делала. Әзірге тілсіз жаудың шығу себебі белгісіз, бірақ осымен екінші рет жалынан зардап шеккен тұрғындар оқиға кішкентай бұзықтардың кесірінен болғанын айтуда. Өткен айда осылай бір оқиға болған, бір бала ананың жандырған, ананың үстіне сүрінге лақтырған, ана үшінде қағажынған. Пожарды өзіміз енді өзіміздің күшімізбен өшірдік. Мында екінші рет қайталанып жатыр. Мына ағаш енді бостан босқа жанбайды ғой да. Оны біреу жандырды. Оны тағы мен ойым балалар. Жалпы аумағы 10 метрді құраған өртті ауыздықтандыруға 3 техника жұмылдырылған. Төтенше жағдайлар қызметі апатты жоюда ауладағы үйілген көліктердің кедергі болғанын айтты.
Қарағанды қаласындағы Майқұдық ықшам ауданындағы 12-ші микрорайонның 7-ші үйінде, яғни 1-ші подъезінде мынау заттар сақтайтын қойма дейді, кладовка өрт болғандығы жайында біздің Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің кезекші бөліміне хабар түсті. Хабар түсімен оқиға орнына 2 бірлік техникамен 10 адам жұмылдырылды. Нәтижесінде жаңағы өрт болған үйден 15 адам шығарылды, яғни құтқарылды. Оның 4-еуі бала. Өрттің барлық көлемі 10 шаршы метр. Қазіргі таңда оның шығу, өрттің шығу себебі анықталу үстінде. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балқаш көлінде әлемдік желкенді қайық чемпионаты басталды. Байрақты бәсекеге арнайы Ресей мен Украина елдерінен спортшылар келді. Шілденің 15-нен бастау алған жарыс 22-сіне дейін жалғаспақ. Осыған орай Приозерск шаһарының төтенше жағдайлар бөлімі арнайы рейд жүргізіп, демалушыларға қауіпсіздік ережелерін насихаттады. Жарыстың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында құрылған төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері дәл осылай үгітті үлкендерден бастады. Биыл жылдағыдан Балқаш көліне демалушылар саны артып отыр. Сондықтан да арнайы жасақталған топ судан құтқару бекетін ашып, 10 күн қызмет жасайтын көрінеді. Сонымен қатар өрт сөндіру бөлімі кезекшілік атқарса, 5 медицина саласының мамандары алғашқы көмекке дайындықтарын жеткізді. Осы жарыстың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаментінің бастығының бұйрығымен Приозерск қаласының төтенше жағдайлар қызметтері күшейтілген қызмет түріне көшкен. Қызмет түріне күшейтілген қызмет түрінде ол судан құтқару қызметтері осы жерде бекет ашып 10 күн бойы осы жерде қызмет жасайды. Ал маневрді іздестіру тобы болса, жарысқа қатысушылар мен демалушыларға ескертулер айтып, қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырып отырған. Оны спортшылардың сөзі дәлелдеді. Мен өзім Ресейден келдім. Жарысқа неше жылдан бері қатысып келемін. Бірақ дәл осы жердегіде кезекшілікті атқарып жүрген қызметшілерді көрген емеспін. Мен өте таңғалдым. Мұнда құтқарушылар да, медбикелер де жүр. Өте қуаныштымын. Айта кету керек, 2014 жылдың шомылу маусымы ашылғалы Балқаш көлінде лагер балаларда демалу науқанын бастап жіберді. Төтенше жағдайлар қызметкерлері жас бүлдіршіндерге де апта сайын үгіт насихат жүргізіп рейд өткізетін көрінеді. Ал өңіріміздегі алғаш өтіп жатқан желкенді қайық чемпионатының мәресі 13-ші шілдеде анық болмақ. Гүлназия Мирханқызы, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки.
Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен 2011-2020 жылдарға арналған білім беруді дамытуға 65,9 миллиард доллар бөлінген. Мемлекеттік бағдарламаның биылғы жылға қоры 9-ға жуық миллиард долларға жеткен. Қомақта қаржы аймақтаға мектеп, балабақша орындарын салумен қатар заманауи технологиялармен қамтамасыз етуге жұмсалмақ. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев облыс көлеміндегі аудан басшыларымен онлайн режимінде тілдесіп, жоспар бойынша атқарылып жатқан жұмыстардың жауабын алды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен 2011-2020 жылдарға арналған білім беруді дамыту бағдарламасының бюджеттік қоры биылғы жылы 8,5 миллиард долларға жеткен. 1 мен 6 жас аралығындағы балаларды мектепке дейінгі дайындыққа қамту 87,2%-ға орындалып, 91 шағын орталық пен 29 балабақша бой көтерген. Бұдан өзге 11 мың бүлдіршіннің білім алуына жаңа мүмкіндіктер ашылды. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев мекеме басшыларына атқаратын істердің әлі де жеткілікті екенін жеткізді. Бүгінгі таңда біраз жұмыстар атқарылып жатыр, бірақ жасайтын жұмыс әлі жеткілікті. Біздің мақсатымыз жолдаудағы айтылған тапсырмаларды орындап, және мемлекеттік бағдарламаның көрсеткіштерін қол жеткізіп, сол арқылы білім беру саласын облысымызда жаңа деңгейге көтеру қажет. Осы мақсатта осы белгілеген индикаторға жету бәріміздің алдымызда тұрған үлкен міндет. Бүгін біз осы отырыста арнайы осы мәселені қарап, алдағы міндеттерді бірлесе талқылайтын боламыз. Қазіргі уақытта Жезқазған, Саран, Шет аудандарында жалпы саны 1280 орындық балабақша құрылысы жалғасуда. Осы аралықта білім беру мекемелерін ғаламтор желісімен толықтай қамтамасыз етуде өз жауабын тапты. Алқалы жиын барысында білім ошақтарындағы компьютерлердің бір адамға шаққанда 7,9-дан 5,5 оқушыға азайып, 18%-дан 8,2-ге кеміп отырғандығы белгілі болды. Ағымдағы жылы 118 мектеп 1,5 миллиард теңгеге күрделі жөндеуден өтті. 77 мемлекеттік шағын және орта мекемелер 717 миллион теңгеге құрал жабдықтармен жабдықталып, тазартылды. Жоспардағы барлық жөндеуді қажет етіп тұрған білім беру ошақтарының 89% қалпына келтіріліп, заман талабына сай жұмыс жасауда. 2012 жылдан бері аталған мемлекеттік бағдарлама аясында 1488 мұғалім мамандық дәрежесін арттырса, 2015 жылы 3645 ұстаздың біліктілігін арттыру жоспарланып отыр. 111 шағын орталықтарды біріктіру мақсатында 20 мектеп салуда қолға алынбақ. Отырыста сонымен бірге 2012-2014 жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағдарламасы жайында Мергенбай Жаппаровтың есебі тыңдалды. Жол қауіпсіздігін сақтау мақсатында көшелерде іс-шаралар өткізіліп, насихаттау тобын ұйымдастырдық. Қала ішінде 118 бейне таспалар орнатып, бақылауға алдық. Бюджетке 2 триллионнан аса ақша аударылып, заңға қайшы келген азаматтар айыппұл төлеуде. Оқылықтардың алдын алдық. Барлық іс заң жүзінде істелуде. Жиын соңында облыс әкімі Бауыржан Әбдішев барлық аудан ауыл әкімдеріне жоспардағы істерді жыл соңына дейін аяқтауды тапсырды. Мақсат Бисенаев, Олжас Қаббасов, Бахар Жұмабай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев Шет ауданының қызметкерлеріне қатаң сөгіс жасады. Аймақ басшысы өзінің сапарында 9 жолдың торабында орналасқан жарық станциясы халықмен кездесті. Ауызсу мәселесіне тоқталған Бауыржан Әбдішев станциядағы біршама істердің бетін ашты. Жарық станциясының тұрғындары облыстан келген өкілдерді асыға күтіпті. Шер суға жармай отырмыз деген халық мұны да өз жауабын тауып, жақын арада шешім табатын болды. Қазақстан теміржол басшылығының жұмысына көңіл толмаған облыс әкімі Бауыржан Әбдішев аталмыш өңірдегі қызметкерлеріне қатаң сөгіс айтты. Бүгінгі таңда жұмыстарыңызбен мен өте қанағаттанған жоқпын. Мына вокзалдарыңызды 30 жыл істеп бір қалпына келтіре алмасаңыз, мен сол үшін әкім облыс керек пе, келіп ана мердігерлер мынаны дұрыстап жасаңдар, өткізіңдер деп. Сіздің ол жұмысыңыз бірінші өшін станцияның бастығы. Сонымен қатар облыс әкімі Бауыржан Әбдішев Красная Поляна елді мекенінде орналасқан аурухананың да жай күйімен танысты. Шет ауданындағы спорт зал мен мәдениет үйі де күрделі жөндеуден өтпек. Тозығы жетіп, тат басқан темір құбырлардың да орнын 50 жылға кепілдік беретін пластмас құбырлармен ауыстыру жұмысын 42 айында аяқтаймыз, деді аудан қызметкерлері. Осы ағымдағы жөндеу жұмыстарын біз ақша түскен бетте конкурсты ЖКХ өзіміздің отдел өткізеді. Сентябрь айында бастап, сол айда бұл жұмысты аяқтаймыз деп отыр.
Башшылықтың назар аударып көңіл бөліп отырғанына жергілікті өңір тұрғындары ризашылықтарын білдірді. Солардың бірі Марат есімді жігіт 2009 жылдан бастап мал шаруашылығымен айналысуды қолға алыпты. Үкіметтің қолдауына ие болып картошка егуді қолға алған азамат әр гектарын 6-7 есе арзан бағаға сатып алған. Біз егер былтыр осы су тамшылау арнасына бір гектарына 25 мың теңгеден алсақ, биыл мына Қазақстан бойынша Қарағанды облысына ғана, Қарағанды облысы 150 мың теңгеден әр гектарға қаражат бөліп атыр. Көмек болсын деп. Соған өте көп рахмет айтқым келеді. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішевті шет аудан әкімдігі барлық мәселенің шешімі табылатынына сендірді. Қалай қашан ол енді уақыттың еншісінде. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында айыппұл төлеуден қашқақтап жүргендерге қатысты заң күшейетін болды. Бұл туралы бүгін сот актілерін орындау департаментінде өткен жиында мәлім болды. Басқосуға қатысқан басқа да мекеме қызметкерлерінің ұсыныстары тыңдалып, жан-жақты пікір алмасты. Жиынға қатысқандар мемлекеттік мекеме қызметкерлері Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылықтан орын алған мәжбүрлі айыппұлды жүзеге асыруды қолға алды. Рахмет Базылов отырысқа келген әрбір мекеме өкілдерін бірлесе жұмыс жасауға шақыра отырып алғыс білдірді. Қаржы министрлігімен тағы аталған 15 бұйрық қол астымызда, сондықтан бүгінгі мәжілісіміз жұмыс тәртібінде өтеді. Ешқандай керемет белгіленген нақты не жоқ, тек қана қаралатын бір-ақ сұрақ. Оған демеуші болып отырған осы облыстық прокуратура тарапынан міне келіп отырған кісілер өздері айтып отыр. Сондықтан мәжілісіміз ашық деп сұраймын. Барлықтарыңыз бір кісідей атсалысып отырыңыздар. Ішкі істер департаменті мен жол полициясы органдары да көтерілген мәселенің мән-жайымен таныс екендіктерін жеткізді. Жыл басынан бері сот актілерін орындау төңірегінде 15 бұйрыққа қол қойып, жан-жақты келісім жасасқан. Отырыс барысында Ольга Андреева жиналғандарды жаңа өзгерістермен таныстырып өтті. Жол тәртібін немесе басқа да заңға қайшы ірілі-ұсақты қылмыс жасаған айыпталушы әкімшілік айыппұл төлемін жасамай 6 айдан аса із-түссіз кеткен жағдайда іздеу салынбақ. 49-шы баптың 3-1 тармағы бойынша 10 күн ішінде төлену қажет болып, айтулы мерзім ішінде жүзеге аспаса айыппұл сомасының өсуі орын алмақ. Сот актілерін орындау департаменті айыппұлды қалай және қанша мерзімде төлеу қажеттігімен таныстырды. Сонымен қатар жасырынған төлемшінің мекен-жайын анықтайтын бағдарламаның жоқтығын тілге тиек етті. Осыны негізге алған мекеме басшысы басқа да мемлекеттік органдарды бірлесе жұмыс жасауға шақырды. Ішкі істер департаменті, прокуратура қызметкерлері, біз сот актілерін орындау барысында төлемшінің тұрғылықты мекен-жайын анықтауда келеңсіздіктерге тап боламыз. Сіздерде оны анықтауға мүмкіндік бар. Әсіресе заңды түрде жұмыс жасайтын азаматтарды іздеген жөн. Барлықтар Ендігі кезекте заңды белшеден басқан азаматтардың айыппұл төлеуден қашқандарын жан-жақтан қадағалаймыз дейді жиналғандар. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың 50-ге жуық мектеп оқушылары үстел теннисі майталмандарымен бірге мастер-классқа қатысты. Олар бұл спорт түрін үйреніп қана қоймай, болашақта нықтап айналысатындықтарын да атап өтті. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Шахтер стадионының теннис үйірмесіне бүгін жас балғындар жиналды. Жазғы демалыстарын бос өткізбеген олар мұнда спортпен айналысу үшін келеді. Игі шараны үстел теннис мамандары қолға алып отыр. Жаттықтырушылармен қоса спортшылар да балғындарға өз білгендерін үйретіп, жеңіске жетудің жолдарымен бөлісті. Бұл жаз жеңімпаздарымен бойынша өткізіліп жатқан іс-шара. Бұл іс-шараны үстел теннис мектебі ұйымдастырып жатыр. Бұл шараның негізгі мақсаты өкілдегі жас балаларды спортқа баулу, соның ішінде үстел теннисіне. Мектеп оқушыларына үстел теннисін үйретіп жүрген Еркеулан Кескінбаев. Жаста болса көптеген жарыстардың төрінен көрінген 10 жасар спортшы республикалық облыстық жарыстардың жеңімпазы. Мен 3-ші жыл тенниске барып жүрмін. Алматыда мен командада 8-ші орын алдым. Смешанный парда. Мен 5-ші орын алдым. Қарағанды үстел теннисі бойынша республикалық додалардың көшін бастайды. Жүздеген чемпиондар шығып, ел намысын әлемдік аренада асқақтатқан мекен. Қытай елінің астанасы Пекинде өтетін олимпиадаға да жерлестеріміз бірінші болып қол жеткізді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ерін Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар.
мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше қайын.